тысячи гектар земли, да? Нет. Ну, в районе 600 тонн. Mm-hmm. Плодово-овощная. Сіздің тапсырмаңыз бойынша үкімет бағалардың өсуін, әсіресе әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлардың бағаларын тұрақтандыру үшін бақылауға алынды. Қысқаша ағымдағы жағдаймен шаралар туралы баяндап беру рұқсат етіңіз. На сегодняшний день, на конец первого квартала, рост цен произошел на 4%, при этом 3,3% из 4 произошли именно в последние три недели, с 10 марта по 31 марта. Вот мы специально привели сравнение с прошлогодним. У нас, в принципе, до 10 марта положение по ценам было даже лучше, чем предыдущие два года. Но ажиотажный спрос именно с введением карантина, он тоже повлиял. Из республиканских местных бюджетов выделены соответствующие средства на пополнение резервов и установлены предельные цены по 9 видам товаров. Мы конкретно дали всем, по каждому региону, по 9 видам товаров, дали инструкции, приступили местные исполнительные органы вместе с контрольными органами проверку на предмет превышения предельной цены, и есть конкретные санкции. Вот установлены предельные цены на 9 категорий социально значимых товаров, да? Принята мера антимонопольного регулирования, 146 уведомлений. Это 9. Это значит хлеб. Что дальше? Это мука, хлеб, рожки, крупа гречневая, рис, говядина, яйца, масло, подсолнечное, соль. Это по тем товарам. Здесь мы взяли критерий там, где у нас есть собственное производство, потому что есть две грани. Если слишком низкую цену поставить, это может привести к исчезновению товаров с полок. Если поставить слишком большую цену, то это приведет к росту цен. Инфляция быстро добежит до этих показателей. Поэтому... Алюметикнан бағасы қанша қазір? 82. Сондықтан 82-ден артық болмау керек оны. Оны бақылауға алып, ұстау керек. Иә. Әйтпесе бағасы жоғары жаққа кетіп қалса қиын болады халыққа. Қазір өткен біз анау мукомольный союз мен зерновой союздарды қазір бір-бірімен біріктірдік. И ана бір-біріне жаңағы бидайды беруге, ұнды беруге келістірдік. Мыналар ұнды, бидайды фиксированный бағамен береді, олар ұнды ары қарай олар да фиксированный бағамен береді. Сондықтан осы 82-нің айналасында ұстаймыз деп болып отыр. Айттық, енді іске асыру керек, ұстау керек. Елдегі азық-түліктің көлемін жеткілікті болуын қадағалау үшін министрлікте және әкімдіктерде оперативный штабтар құрылған, жедел штабтар. Сол жерде аптасына екі рет ақпарат жинап отырамыз. И осы ақпарат бойынша әр облысқа бір-біріне қай жерде не жетпейді, соны бір-бірімен жеткізіп отырамыз. Жалпы айтқанда азық-түліктің қоры толығымен қамтамасыз етілген бе? Бүгінгі күні жеткілікті. Бізде енді бір ғана мәселе бар, ол мынау картоптың жағдайы. Картоптың жағдайы бізде қазір бір екі айға қалды. Оны біздің өзіміздің өнім келгенше. Бірақ ол бойынша қазір біз Өзбекстанмен және Башқұртстанмен келісім жасап қойдық. Қазір кіргізе бастаймыз картопты. Ал бидайдың қоры бізде қанша қазір? 5 миллионнан астам тон бар ма? Бүгінгі күні негізгі астықтың қоры 9 миллион. Оның ішінде мына нан жасауға 3-ші класс ол 4-те 7 миллион. 4-те 7 миллионда біз 1 миллионын неге сыртқа шығаруға рұқсат беруге шешім қабылдадық. Өйткені енді бізге ана өзіміздің нені бұрынғы қалыпты нарықтарды сақтап қалу керек біріншіден. Екіншіден сөйтіп ана не бізге валютный поступление болу керек. Сондықтан мукомолдармен және зерновиктермен келістік. Сондықтан кейбір көршілес мемлекеттерге қалай көмек, гуманитарлық көмек көрсетеміз? Кеше шешім қабылдадық. Олар сұрап отыр ма? Сұрап отыр. Ресми бойынша? Ресми. Негізі сұраныс көп. Болса, гуманитарлық көмек көрсетуге болады. Иә. Қазақстан аймақтағы көшбасшы ел, бұл көшбасшы деген бұл жай сөз емес қой. Иә. Сондықтан көшбасшы ретінде көмек көрсетуіміз керек. Оның нақты қандай көмек болады, нақты үкіметпен ақылдасамыз. Что касается наших среднеазиатских соседних государств, то можно оказать гуманитарную помощь. Казахстан является своеобразным лидером данного региона. Лидерство ко многому обязывает, поэтому мы должны помогать
государствам, которые находятся в нужде, особенно в данный период времени. Она біздің кейбір көршілес мемлекеттер, ана көмекке зәрі болып отыр ғой, мына осындай мемлекеттерге көмек көрсетуіміз керек. Қазіргі мынадай склад бізде осы А класты бесеуі бар, соның қосымша көкөніс сақтайтын тағы да жетеуі бар. Сон олардың жаңағы өндіріс мүмкіндіктері 80 мың тонна және 37 мың тонна. Қазіргі уақытта бізде бір айлық норма складтарда бар. На один месяц запасы есть, да? Бір айда, иә. Бірақ олар күнделікті жаңалап тұрады. Күнделікті келіп тұрады. Ну, понятно, обновление. Yeah. Сондықтан осы орталықтардан міне мынандай үлкен ірі-ірі сауда орталықтарына жеткізеді. Вот поставляется крупный торговый центр также на рынке. И кроме этого у нас в стабфонде 4000 муки, часть в зерне хранится, часть в муке, чтобы она не эта свежая была. И еще по сахару. Бұл өте маңызды жұмыс, басты міндет деп айтуға болады. Бұл еліміздің азық-түлік қауіпсіздігі мәселесі, сондықтан жақсы жұмыс істеуіміз керек осы бағытта.